Ғаламтор қазіргі күні азаматтардың күнделікті қолданатын құралына айналды. Кейбір азаматтар тіпті өзінің жеке мақсаты үшін қолданатын болып алды. Түрлі қауымдастықтар құрып, шындыққа жанаспайтын ақпараттарды жариялап жүр. Күні кеше ғана WhatsApp арқылы белгісіз біреулер сабақтың болмайтындығын айтып, даудамай тудырды. Их информируют, я не знаю кто. Оларды кім ақпараттандыратынын мен білмеймін, бірақ бүгінгі таңда сабақтың болатындығын, не болмаса болмайтындығын тек білім бөлімі ғана шешеді. Ал біз болсақ, нақты ақпаратқа жүгінеміз. Медиастанциямен біз келісім шарт жасастық. Ал полезный кибосузистің медиастанциямен келісім шарты бар ма, жоқ па, мен одан бейхабармын. Қаншалықты олардың ақпараты шындыққа жанасады, оны да білмеймін. Білетінім тек білім бөлімінің ақпараты ғана заң жүзінде дұрыс екендігі анық. Қазіргі күнде әрбір атанада сенсорлы қалта телефоны бар, сондықтан WhatsApp арқылы ақпарат тарату өте жеңіл әрі оңай. Алайда өңіріміздің бас мұғалімінің пайымдауынша сабақ болмайды деген ғаламтордағы қауымдастық білім бөліміне еш қатысы жоқ. У нас есть приказ Министерства образования номер 42, именно по... Біз күнделікті сағаттанға 6-да тұрып, WhatsApp арқылы ақпаратты барлық мектеп директорларына жібереміз. Олары болса сынып жетекшілеріне жібереді. Сондықтан әр мектептің әр сыныбы сынып жетекшісімен ортақтасып, WhatsApp-тан топ ашу керек. Оған барлық атаналардың тізімін енгізу керек. Сонда атаналар үйден шықпай-ақ, нақты әрі дұрыс ақпаратты біліп отыратын болады. Яғни олар сағаттан ертеңгі 6:15, 6:20-да сабақтың болатындығын, не болмаса болмайтындығы жайлы хабардары болып отырады. Білім бөлімінің басшысы сондай-ақ сабақ болмайтын жағдайда шұғыл ақпарат қазақстандық және жергілікті телеарналарда айтылатындығын қадап айтты. Ғаламтор арқылы басқаша дерек көздер таратпайтындығын ерекше атап өтті. Ал күн күрт суытып, ауаның температурасы төмендейтін болса, мына ақпараттарды біліп жүргеніңіз абзал. Первый, четвертый класс отменяется. Бірінші мен төртінші сынып оқушылары желсіз күні сынап бағанасы 30 градусқа дейін төмендегенде, ал термометр көрсеткіштері 33 градусқа дейін төмендегенде, 9-ші сынып оқушылары мектепке бармауларына рұқсат етілген. Ауа температурасы -35 градусты бақыласа, бірден 11-ші сыныпқа дейін оқушылар сабақтан босатылады. Сондықтан ғаламторда айтылып, жазылғанның бәріне көніп, сене берудің қажеті жоқ. Ондағы ақпараттың дұрыс болуы екі талай. Егер сіз білім бөліміне, мектепке қоңырау шалуға мүмкіндігіңіз болмаса, теледидар қосуды ұмытпаңыз. Жалған ақпаратқа сеніп, балаңыздың сабақты жіберіп алуына жол бермеңіз.